Сәлеметсіздерме барлықтарыңызға. Арнаға қош келдіңіз. Сіздермен бірге әдеттегідей мен Гүлім Әшім. Бүгінгі шеберлік сабағымызда 3-6 айлық кішкентай сәбиге арналған аяғына осындай жып-жылы, жып-жұмсақ аяқ киімді бірге тоқитын боламыз. 2 сым бізбен тоқимын. Жалпы тапсырысқа тоқылған, осылай YouTube арнаға да тоқығысы келетін қыз-келіншектер болса, тоқып бөлісіп қояйын деп ойладым. Мына жерде мінекей осындай әдемі бау мен аяқтан түсіп қалмау үшін бұл жерде бау да тоқылады, оның барлығын көрсетемін қалай болатындығын. Нәрестенің аяғына жайлы жұмсақ болу үшін осылай бауында әдемілеп жуандау қылып тоқимын. Арнаға жазылмаған болсаңыздар, жазылып, лүпіл басып және тоқитын қыз-келіншектермен сілтемемен бөліссеңіздер болады. Мен қолданған жіптің түрі мінекей осындай жіп, нако деген. Егер сіздерде бұндай жіп болмаса, өзіңіздің қолыңызда бар жіпті қолдансаңыз болады. Сондай Ализе, Лана Голд классикпен де тоқсаңыздар болады. Үшінші нөмірлі мінекей 2 біз. Одан кейін артынан жіптерді жасыру үшін екінші нөмірлі ілмек біз. Әмден тоқып болғаннан кейін тігетін боламыз. Ол үшін бізге тебенене қажет болады. Әрине қайшы. Барлық өзімізге қажетті құрал-жабдықтарымызды реттеп алғаннан кейін енді тоқып бастасақ болады қыздар. 41 ілмекті теріп аламыз. 1 2 3 4 5 39 40 41 Неге қыздар 41 ілмек тердік, енді екі жағынан да бірдей оң тоқимыз. Үш қатар. Бірінші қатар тоқимыз, неге? Барлық 41 ілмекті өзгеріссіз оң тоқып шығамыз қыздар. Ең соңғы ілмек теріс тоқылатын екен. Екі жағынан да оң ілмектерменен үш қатар тоқып шықтық қыздар мінекей. Енді әрі қарай 20 ілмекті тоқып аламыз. Бірінші ілмек тоқымай іліп аламыз. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Осы жерде бір орам. Екі жібімізді орадық. Бір ілмек оң тоқимыз. Тағы да бір орам. Ары қарай 20 ілмекті оң тоқып аяқтаймыз. Келесі. Бұл жағынан да барлық ілмектерді оң тоқимыз. Ортасында қосқан 2 орам ілмекті бұрап тоқимыз. Қыздар, алдыңғы қатардағы мінекей орам арғы жақ қабырғасынан тоқимыз. Тағы да ілмек орам болған мінекей алдында осыны арғы жағынан қабырғасынан әдемілеп тоқимыз. Қатарды аяқтаймыз.
қайтадан 20 ілмек санаймыз. 2, 3, 4, 19, 20. Тағы да орам. Енді ортасында 3 ілмек оңды оқылады. 1, 2, 3. Тағы да орам. Қайтадан 20 ілмекті тоқып аяқтаймыз. Ішкі жағынан да тағы бір қатарды өз еркімізбен тоқимыз. Барлық ілмектер оң тоқылады. Ортасына екі шетіндегі қосылған орамды көрсеткенімдей арғы жақ қабырғасынан бұрап тоқисыздар. Тағы да 20 ілмек тоқимыз. 3, 4, 5, 18, 19, 20. Тағы да орам. Енді 5 ілмек оңды оқимыз. 4, 5. Тағы да орам. Сонан 20 ілмекті тоқимыз. Ішкі жағынан қарама қарсы тағы да бір қатар өз еркімізбен тоқимыз көрсеткенімдей. Ортасында қосылған екі орамды арғы жақ қабырғасынан бұрап тоқисыздар. Көрсеткенімдей. Тағы да 20 ілмек. 3, 4, 9, 20. Орам. 7 ілмек тоқимыз. 2, 3, 5, 6, 7. Тағы да орам. Қалған 20 ілмек тоқылады оңынан. Одан кейін ішкі жағынан қарама-қарсы тағы бір қатар тоқылады. Өң жағынан жаңа қатар тағы да 20 ілмек тоқимыз оңынан. 4, 5, 6, 19, 20. Орам. Енді 9 ілмек оң тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Орам, қалған 20 ілмек оң тоқимыз. Ішкі жағынан бір қатар қарама-қарсы тағы да барлық ілмектерді оң тоқимыз. Ішкі жағынан тоқылды бір қатар. Енді қайтадан өң жағы жаңа қатар 20 ілмек оң тоқылады. 4, 5, 19, 20. Орам, 11 ілмек оң тоқылады. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тағы да бір орам. Қалған 20 ілмекті тоқимыз. Біркелкі оң. Қарама-қарсы бағытта ішкі жағынан тағы бір қатарды барлық ілмектерді оң қылып тоқимыз. Екіні жерде тоқылған иректерді санасаңыздар 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ілмектерді орам ретінде қостық, сондықтан ілмектердің барлық саны осы жерде 53 болады. Осы 53 ілмекті өзгеріссіз тоқимыз қазір бірнеше қатар. Бұл жерде 8 ирек болып тұр, енді біз 11 ирек болғанға дейін бір келкі екі жақ қатарынан да ілмектерді оң қылып тоқимыз. Өз еркімізбен тоқимыз өте оңай. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8 болып тұр қазір ерек. Бізге 11 ерек болғанға дейін жалғастырып тоқимыз. Ішкі жағынан да, өң жағынан да ілмектердің барлығы оң тоқылады. Жалғастырамыз. Неке қыздар, қажетті 11 ерек тоқылды менде. Барлығы 53 ілмек. Енді біз аяқ киіміздің үстіңгі бөлігін тоқып шығаруымыз керекпіз. Жалпы, тағы бір ескере кететін нәрсе сіздерге айтып өтсем, егер бұл жердегі басқы жағы біраз кеңдеу, жалпақтау болып тұрғанын қаласаңыз, онда бұл жерде 11 емес, 13 ирек қылып тоқсаңыздар болады. Алмаған осы көлемі жеткілікті. Неге үстіңгі жағын қарасаңыздар, өрім қылып тоқимыз қазір. Осы үстіңгі жақ бөлігін бірге тоқимыз. Енді
бірге санап 21 ілмекті оқимыз. Бірінші ілмекті оқмай іліп аламыз. 2, 3, 4, 19, 21. Тағы да бір рет санап жерек, артықтық етпейді. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Енді арғарай, тағы да 11 ілмекті оқимыз. Оңынан 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Осы жерде жұмысымызды бұрамыз. Бірінші ілмекті тоқмай іліп аламыз. Осы жерде бір ілмекті оң тоқимыз. Ары қарай 8 ілмек теріс тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Осы жерде тағы ілмекті оң тоқимыз. Тағы да жұмысымызды бұрамыз өң жағына. Бірінші ілмек тоқмай іліп аламыз. Ары қарай 8 ілмек оң тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9-шы ілмек. Бұл жерде міне араға шықтық сақталып тұр. Осы 2 ілмекті бірге бергі жақ қабырғасынан оң ғып тоқимыз. Тағы да жұмысымызды бұрамыз. Бірінші ілмек тоқмай іліп аламыз. Келесі оң тоқылады. Бір ілмек. Ары қарай 8 ілмек теріс тоқимыз. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бұл жерде мінекей 2 ілмектің арасында арақашықтық сақталып тұр. Екеуін бірге бергі жақ қабырғасынан оң қылып тоқимыз. Тағы да жұмысымызды бұрамыз. Бірінші ілмек тоқмай іліп аламыз. Ары қарай 8 ілмек. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Тағы бір ілмек. Оң тоқылады. Одан кейін тағы да белгілі мінекей. Осы 2 ілмекті тағы да оң қылып бергі жақ қабырғасына тоқимыз. Жұмысымызды бұрамыз. Ішкі жағынан тоқимыз енді. Бірінші ілмек тоқмай іліп алады. Бір ілмек оң тоқылады. 8 ілмек теріс тоқимыз. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 ілмек бірге бергі жақ қабырғасынан оң тоқылады. Жұмысымызды бұрамыз. Бірінші ілмек тоқмай іліп аламыз. Ары қарай 8 ілмек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тағы бір ілмек, соңынан тағы да оң тоқимыз, 9-шы ілмек. Одан кейін 2 ілмекті бірге бергі жақ қабырғасына тағы да оң тоқимыз. Неге бізде әдемілініп, тұмсық жағы дөңгеленіп, үстіңгі жағы тоқылып келе жатыр. Жұмысымызды тағы да бұрамыз. Бірінші ілмек тоқмай іліп аламыз. Бір ілмек оң тоқимыз. Келесі 8 ілмекті теріс тоқимыз. 4, 5, 6, 7, 8. 2 ілмек бірге бергі жақ қабырғасынан оң тоқылады. Жұмысымызды бұрамыз. Енді бізде тоқылған жерді санайық үстіңгі жағын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 қатар тоқылыпты. Неке үстінен саналған 8 қатар. Мына шеткі, мына жерде 1 ілмекті біз екі жағынан да оң тоқып отырдық, иә? Соны ерек болып түседі ол екі жағынан да оң тоқылғандықтан. Ол бізде 4-теу. Ал жалпы қатарымыз 8 тоқылды, иә? Біз бұл жерде қалай тоқыдық, өрімнің бағытын анықтауымыз керек. Біз екеуінде де
бағыты бір жаққа қарап кетпеуі керек. Неке бұл жерде мен төрт-төрттен бөліп алып айқастырып тоқимын. Үстінен кеткен екен, енді мен керсінше қарама-қарсы бағытта шығару керекпін. Бірінші, ілмекті тоқыма еліп аламыз. Бізге бір келкі 10 тоқылған 8 ілмек қажет. Төрт-төрттен бөліп ала тұрамын, неке. Төртеуін бөліп алам басқа. Енді бұл жерде қарасақ, сүне қалған. Мен керсінше бұл жерді астына қарай кетіріп, бірінші соңында тұрған 4 ілмекті тоқып алуым қажет. 1, 2, 3, 4. Енді келесі жартты 4 ілмекті тоқуым керекпін. Бір, екі, үш, төрт. Енді ары-қарай ретімен жалғастырамыз. Бұл жерде бір ілмек 10 тоқылады. Екі ілмек бірге бергі жақ қабырғасынан 10 тоқылады. Жұмысымызды бұрамыз. Бірінші ілмек тоқыма еліне алынады. Соңынан бір ілмек 10 тоқылады. Енді 8 ілмек терс тоқылады. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жерде екі ілмек бірге бергі жақ қабырғасынан 10 тоқылады. Тағы да жұмысымызды бұрамыз. Келесі бірінші ілмек тоқыма еліп аламыз. 8 ілмек 10 тоқылады арғы жақ қабырғасынан. Жерде бір ілмек бергі жақ қабырғасынан 10 тоқылады. Ары-қарай екі ілмек бірге бергі жаққа қарғасын 10 тоқылады. Астар жағынан, ішкі жағынан тоқимыз. Бірінші ілмек тоқыма еліп аламыз. Бір ілмек 10 тоқылады. 8 ілмек тоқимыз. 2 ілмек бірге бергі жаққа қарғасын 10 тоқимыз. Тағы да жұмысымызды бұрамыз. Осылай жалғастырамыз. Тағы да 8 қатар тоқимыз. Тағы да айқастырып тоқуымыз қажет болады бұл жерде. Жалғастырамыз. Бірінші ілмек тоқыма еліп аламыз. Арғы жаққа қарғасынан 8 ілмекті тоқимыз. 8, 9-ні бергі жаққа қарғасынан 10 тоқимыз. Одан кейін мінекей 2 ілмек бірге 10 тоқылады бергі жаққа қарғасынан. Жұмысымызды бұрамыз. Бірінші ілмек тоқыма еліп аламыз. Одан кейін екінші ілмек 10 тоқылады бергі жаққа қарғасынан. 8 ілмек терс тоқимыз. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 ілмек бергі жаққа қарғасынан бірге 10 тоқылады. Жұмысымызды бұрамыз. Бірінші ілмек тоқыма еліп алынады ары-қарай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Соңынан бір ілмек 10 тоқылады. 2 ілмек бірге бергі жақ қабырғасынан 10 тоқылады. Жұмысымызды бұрамыз. Бірінші ілмек тоқыма еліп аламыз. Бір ілмек 10 тоқимыз. Қалған 8 ілмекті терс тоқимыз. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 ілмек бірге 10 тоқылады. Бір жаққа қарғасын.
жұмысымызды бұрамыз. Енді санап көрек шетіндегі еректер. Біз бірінші айқастырып тоқыған кезде 8 ілмекті 4-4-тен бөліп 4 ерек болған шетінде. Енді барлығы еректер 8 болуы қажет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Осы жерде біз келесі қайтадан 8 оң тоқылған ілмегімізді тағы да тура алдыңғы әдіс бойынша айқастырып тоқылымыз керек. Біз орындарын ауыстырып. Тағы да 4 ілмекті бөліп аламын, астына қарай жіберемін. Ең алдымен соңында тұрған 4 ілмекті тоқып аламын. 1, 2, 3, 4. Келесі 4 оң ілмек. Келесі біздегі ілмектерді тоқимын. 3, 4. Енді арғы жалғастырамыз. Бұл жерде 1 ілмек оң тоқылады. Соңындағы 2 ілмек бергі жақ қабырғасынан оң тоқылады. Екеуі бірге. Бірінші ілмек тоқымай іліп аламыз. Келесі екінші ілмек оң тоқылады. Ары қарай 8 ілмек теріс тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 ілмек бергі жақ қабырғасынан бірге оң тоқылады. Бізде осы жерде жалпы 37 ілмек болу керек барлығы. 3, 6, 9, 12, 13 болды. Ары қарай санаймыз. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Соңғы ілмек теріс тоқылады. Неге қыздар? Әдемілеп үстіңгі жағын мінекей тоқып алдық. Барлығы 37 ілмек болды. Енді ішкі жағынан бір қатар өзгеріссіз оң тоқып шығамыз. Енді қыздар, әрбір 6 ілмек сайын біз бір орамды қосып отыру керекпіз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Орам. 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 Соңынан бір ілмек теріс тоқылады. Енді бұл жерде орамдарды сол қалпында. Неке бірінші. Бізде бұл жерде бірінші орамымыз тұр. Бұны айқастырып, бастапқыдағыдай арғы жақ қабырғасынан тоқмаймыз. Бергі жақ қабырғасынан ашық қылып, неке тоқимыз. Бұл бізде баудың орны болады. Осылай жалғастырып, осы қатарды аяқтаймыз. Келесі екінші орам, мінекей бергі жақ қабырғасынан ашық қалдырып тоқимыз осылай. Резеңкесін тоқимыз қыздар, мінекей.
Осындай резеңкес тоқы, бұл жерде қайырылып қойылған екі оң, екі теріс резеңкесін тоқимыз. 22 қатар тоқим. Сіздер өз қалауыңыз бойынша, мүмкін 30 қалауыңыз келеді, мүмкін 25 қалауыңыз келеді. Егер мен сияқты қайталасаңыз, 22 қатар тоқитын боласыз. Бірінші мектеде тоқимыз 10 қылып. 1, 2, 10, 2, теріс. 2, 10, 2, теріс. 2, 10, 2, теріс. Соңынан бір теріс қалды. Енді тура осы қалпында ретін сақтап резеңке тоқып шығамыз. Бірінші ілмектерді де тоқимыз. Екі шақ шетіне. Екі теріс. Екі оң. Теріс. Оң. Осылай 22 қатар тоқимыз. Сіздер өз еріктеріңізбен тоқсаңыздар болады. Резеңке тоқу өте оңай. Екі жақ шетіндегі ілмектерді міндетті түрде тоқып отырамыз. Қатар соңында да, қатар басында да міндетті түрде шеткі ілмектер тоқылуы керек. 22 қатар тоқылды. Енді біз бекітеміз резеңкені. Бірінші ілмек 10 тоқимыз. Екінші ілмекте бізде 10. Енді алғашқы тоқылған ілмегімізді үстіне өткіземіз. Келесі екі ілмек бізде теріс. Теріс тоқимыз. Алғашқы ілмегімізді үстіне өткіземіз. Келесі теріс тоқимыз. Ілмекті үстіне өткіземіз. Осылай ілмектердің барлығын жауып шығамыз. 10, 2 оңды 10 тоқып жабамыз, терісті теріс тоқып жабамыз. Осылай ретін сақтап, барлық ілмектерді бекітіп шығамыз. Ілмек теріс. Енді жібімізді 50 сантиметрдей ұзындықта аламыз да. Қиып аламыз. Осымен біз тоқып болдық. Енді астар жағына, ішкі жағына аударамыз да. Бұл жіпке тебенді сабақтап алып, неге мына жерден бастап, артқы жағымен, табанымен әдемілеп тігіп шығамыз. Осындай бау тоқимыз. Бұл жерде мен екінші нөмірлі сым бізбен тоқыдым бұл бауды. Егер де сіз осылай үшінші нөмірлі бізбен тоқитын болсаңыз, осындай қалыңдықтағы жіппен тоқсаңыз, онда қазір көрсетем құрылатын. Ал мен өте жіңішке, неге екінші нөмірлі біз менде өте жіңішке жіп бауын тоқу қажет. Бірінші ілмек, екінші ілмек, үшінші ілмек, төртінші ілмек. Егер де жіп қалың болса, екі немесе үш ілмектен де осылай тоқуға болады. Менде өте жіңішке, сондықтан төрт ілмекпен бауды тоқимын.
Оңды оқиымыз. Бір. Екі. Үш. Төрт. Бізімді сырғытамын. Кесі тағы да. Осылай жалғастырып. Ұзынан ұзақ бауды тоқи бересіз. Әрине ұзақта уақыт алады, бірақ сәбидің аяғына кигенде жайлы болады. Шиыршықтап жіңішке қылып жіптің өзінен бауды жасай салып жатады. Ол біраз аяқты қиып жіберуге қаттырақ байланса, иә, жайсыздық туғызуы мүмкін балаға. Сондықтан осындай көлемді жұмсақ қылып бауды жасаған ыңғайлы болады сәбиге. Осылай жалғастырып, төрт ілмекпен 30-35 сантиметр ұзындықта бауды тоқуымыз қажетпіз. Тоқу өте оңай, осылай бізді сырғытып отырып тоқи бересіз. Шындағы жіпті ішіне қарай өткізіп жасырып тастау керек. Мінекей қыздар, осындай біздің өте әдемі, сәбидің аяғында өте әдемі көрінеді және өте жылы болады. Бауда байлағанға өте жұмсақ, аяққа батып, қиып, жағымсыздық туғызбайды, жайлы болады мінекей. Кез келген түстен, қызға да, ұлға да тоқып алуларыңызға болады. Шеберлік сабақ ұнаса, тоқитын қыз-келіншектермен шеберлік сабақтың сілтемесімен бөлісуді ұмытпаңыздар. Келесі шеберлік сабақтарда, блогтарда, бейнежазбаларда қосылғанша сау-саламатта болыңыздар.